Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде жан жылуы әлеуметтік тележурналы. Біз өткен аптада Түркістан облысының Жетісай ауданында тұратын Жанерке есімді жас өспірім туралы айтқанбыз. Жол апатына түскен Жанерке 8 жылдан бері не сөйлемейді, не мектепке барып, әріп танымады. Өз ортасы қалыптаспады, үйден шығып, дос арттырмады. Бағдарламадан қысқаша тағы бір көрейік. Жанерке екінші қызым, ол кезде 6 жаста болатын. Көлік апатына ұшыраған кезде, сол жылы мектепке барады деп. Бірақ балдарын ішіндегі пысығы, өзіне ептегені, сәл ширақтау жақсы, пысықтау қызды, тілі де тас жаратын еді, сөйлеген сөздерді жұрт айтатын еді. Осы сүйген қызың, осы қызың пысық, тілі тастай деп айтатын еді. Ойнап жүрген жерінен машина соғып кетті. Мен сол жаңа қоқыс тастайын деп сыртқа шықтым. Артымнан осыдан кейін қолым шықты. Ол да 3 жасар еді, ол кезде ол. Сол ертіп шықты да, жүрмам ама артынан барамыз деп. Кейін мен қаз келімсіндер көшерді тұра тұрмам есеп. Мен уже аржаға барып, не тастап шығып, уже қайтып келіп, екінші немді алып барам, сен өшерді тұра тұрмдар дедім. Екінші шелемді алып шықсам, уже қызым көшеде жатыр ғой. Суық машина кеп қаған, сосында көшіміз. Барсам, естісін білмей жатыр, жүгіріп, көшіміз айқайын естіп, жүгіріп келді да, сосын. Ана соққан машинаны тоқтат деп айқайлай берді. Мен соққан машина көзімі көрініп жатқан жоқ, ана тұман алып, тұман да андай. Әйтпесе жазды күні, көзім ештеңе көрініп жатқан жоқ. Мен қандай машина соққанын білмеймін, бірақ мына қызды не қылайық дедім. Үйге апарып, әкеліп, есін алма жатқызып не қылсам, уже аузынан да басынан да қан кетіп жатыр. Сонымен көршіміздің машинасында, жаңағы машинаны қайтарды ол кісі, арқасын айқайлап жүріп, соққан баланы. Сол машинамен салып алып, жаңағы ауруханаға апардық қой. Сол 10 күннен кейін көрсетті маған. Сен өзің жаңа туып келген, босанған әйел мамасыңа сен мұндай неге болмайды деді. 5-ші босанған кезде. Сосын кірген мен қызым көрем дедім. Сөйтіп кіріп, жансақтау бөліміне кірдім бе? Сөйтіп, мен қызым қайықта деген, сіздің қызым мына жақта бөлек жатыр деп. Барсам, қызым танымаймын болып, танымаймын, мүмде мен қызым емес. Сіз кейін медсестраға айттым, сіз қай уақытта сізмен қабылдап алдыңыз, мүмкін жаңылысқан шығарсыз, бұл мен қызым емес дедім. Сөйткен жоқ, сіздің қызыңыз мен жаңылыспаймын, қолында жазып көп, сүйдік Жанерке деп. Сөйтсем бас деген кеткен, мына иықпен бірге кеткен, ісіп кеткен, доп сияқты, көп көмек болып кеткен, көз жұмып кеткен. Қызымды зорға таныдым ғой. Әр кезде бір кіргізетін еді, көп кіргізуге болмайды, көп көп. Сонымен 25 күнде жатты ғой, комада жатты 25 күн. Нелерге түсірсе, баста қан бар деген да. Баста қан бар деп, бір аяқ бір қол істемей қалды бұл. Есін жинаған, көзін ашып, оң қол, оң аяғы бар. Өшім қозғата алмайды. Кейін, сол операциядан кейін қозғала бастады.
бірнеде тоқтамаған. Сонда зеністе осы сүйрелемен жүрім ол. Ана жерге апарам, уақыт керек дейді, на жерге апарам, уақыт керек дейді. Бірақ менен артық үш кім түсінбейді да бұны жақтайын. Ауырған кезде ол қайтып жеткісу қиын. Судырғы ұстай, судырғы ұстап, кейін тыныштағы өз-өзіне қалып, қайтып келес амайды да, ол абезалын ауырады. Пасын төбілеп, мама, мама, ауырбатыр дейді. Мен дәрсім берем, бірақ судырғы ұстаған кезде уколын сал дейді, сол уколын. Оқымағамды, даже метненді, сол укол салуды өзім бәрін үйреніп алдым, осы қыздың арқасында. Көптеген жерлерге бардық. Енді болады деген кезде болмайды. Армандарың өзгерді е сенімен? Армандарым өзгерді. Тіпті осы Жанерке жазылмай жатып, мен ешқандай да мамам айтады. Енді мамамен сырлас болатын болғаннан кейін кейде қашан тұрмысқа шығасың дейді. Жоқ, мам, Жанерке тұрмысқа, Жанерке жазылғаннан кейін тұрмысқа шығамын. Себебі менің атымнан мәңгілік емес. Ал мен Жанеркені інілерімнің келіншектеріне жалтақтатып қарап отырғым келмейді. Өте көп армандарым бар. Журналист болуды армандадым. Осы Жанерке жол апаты болғаннан кейін сіңлімді өзім емдеймін. Өзім дәрігер боламын деп шештім. Шыдамсыз, ақ көңіл, бауырмашыл, барымызды, ешкім ата-анамызды кейде қатты еркелетпесе де, Жанерке жаным, балапаным деп еркелетеді. Сенің сау болған тілеймін, өмір бақи. Оның да біз сияқты мектепке барғанын қалайтын едім, бірақ мектепке баратын жастан да өтіп бара жатыр. Оның сыныптастарын, қатарларын көрсем, мектепте жүрегім ауырады. Сол қатардан Жанеркені де көргім келеді. Он төрт жасар Жанеркені өз үйінен алыстап ешқайда шықпайтынын, достары жоқтығын естіген жетісайдың студент жастары оған тосынсый жасауды ойлапты. Өз орталарына шақырып қызықты кеш ұйымдастырған. Кейіпкерімізге көрсетілген құрметті біздің шығармашылық ұжым түсіріп қайтты. Бірге көрейік. Бақыт деген сенің бала күндерің. Бақытсыз ақ, бақытты боп жүргенің. Бақытында басқасында білмеуің. Бақытсыз ақ, ойнағаның. Осы бағдарламаны көргеннен кейін Жетісай қаласындағы Сырдария университетінің ұжымы мен белсенді студент жастары аз уақыттың ішінде Жанеркемен танысып, оған арнайы қайырымдылық кешін ұйымдастырып, қуанышқа бөледі. Расында балғын балалық шақтың бал күндеріне не жетсін. Балалардың риясыз, шынайы күлкісі кімді болса да бей-жей қалдырмасы анық. Естеріңізде болса кейіпкеріміз Жанерке Сейдік жайлы алдыңғы хабарымызда көрсеткен едік. Ол бала күнінде жазатайым оқиғадан зардап шегіп, қатарынан кешеуілдеп қалған. Өмірге деген құштарлығының арқасында ауруымен күресіп ақ келеді. Сол бағдарламаны көрген оңтүстік өңірдің тұрғындары бей-жай қалмады. Жетісай қаласының қайырымды әрі белсенді студент жастары Жанеркемен танысып, оған арнайы кеш ұйымдастырып, қуанышқа бөледі. Жалпы қайырымдылық жасау, мұқтаж жандарға көмектесу, бұл енді ізгіліктің, адамшылықтың көрінісі, адамның асыл қасиеттерінің бірі. Мына мейірімділік пен қайырымдылық жоқ жерде бірлік пен ынтымақ та болмайды. Жалпы біз біреуге қолымнан келгенше жақсылық жаса, оның қайтарымы міндетті түрде болады дейтін халықтың ұрпағымыз. Сондықтан да мынау бүгінгідей заманда қолымнан келгенше жақсылық жасаудың, қайырымдылық жасаудың маңызы зор деп ойлаймын.
Біз мына Жанерке қызымызды Жан жылуы бағдарламасы арқылы Қазақстан ұлттық телеарнасындағы соны танып біліп жатырмыз. Бұнымен шектелмейміз. Алдағы уақытта да Жанерке қызымызға біз көмек көрсететін боламыз. Жанерке қызымыз мына оқшауланып қалған айналадағы өмірден қол ұзын күреп қалған қыз. Сондықтан оның жанын жадыратуымыз керек. Сол үшін біздің студенттер онымен тығыз байланыста болады алдағы уақытта. Ол біздің студенттердің арасынан көптеген достар тапты деп ойлаймын. Оны алдағы уақытта да біз көзден таса қылмаймыз қызымызды. Оянғымыз келмеді ма? Ау. Дәу жасаймыз, семейің айтқан сесен, біз екеміз дәу жасаймыз. Мына түймелерден екеміз қазір мандал құрастырамыз. Мынау аудиторияның психологиялық кеңес беру орталығы Сырдария университетінің ішінде құрылған. Осы аура өте жақсы керемет әсер етті Жанеркеге. Қуанып келді. Өзін түсінетін заттар болғандай, өзін жақсы көретін заттарын көргенде. Бірақ арнайы фракталды әдіс арқылы, немесе түйме арқылы аз ғана психодиагностика жасауға тырыстым мен. Бірақ өкінішке орай толық нәтиже ала алмадым. Себебі көпшіліктің ортасында жиі болмаған. Қара, ең әдемі түйме, саған ұқсайтын түймені тапшы ішіне. Осы саған ұқсайды ма? Мына түйме саған ұқсайды ма? Ұқсайды ма? Әдемі ма түйме? Мына жерге қойып қоя бетіп. Бетіміз мынау сені. Енді мынаның ішінен мамаға, сенің мамаңа ұқсайтын түймені тапшы. Сол мамаң ба? Қойып қойды, қасына қой. Қасына қой, үстіне қойма. Қоғамда қазір медицина да психология өте дамыған. Оны зерттеліп атқан объекттер өте көп, зерттеу әдістері де өте көп. Соны пайдаланып, Жанеркені өзінің армандарына жетуге бір табан болса да жақындатуға болады. Балаға психологиялық көмек керек. Бірінші кезекте, Жанеркеге бірінші кезекте медициналық емес психологиялық көмек керек. Медициналық көмекті қабылдау үшін оны психологиялық түрде дайындау керек. Жанеркемен өте көп жұмыс жасау керек. Енді бұны мен мойныма аламын. Болашақта Жанеркемен ұзақ жұмыс жасап, оны медициналық зерттеулерден өткізіп, ем қабылдауға жеткізуге болады. Бала өте қатты оқшауланып қалған ортадан. Сол нәрсені жою үшін көп жұмыс жасау керек әлі. Бүгінгі Жанерке қарындасымыздың бүгінгі біздің концертімізге, біздің қамқор бол акциясының қонағы болғанына біз қуаныштымыз. Біз кеше барып олармен сөйлесіп, әңгімелесіп, неге қызығады соларға қызықтырып көрдік. Біздің ойлағанымыз алдағы уақытта біз бүгінгі қаражатты беріп, сол қаражаттың арқасында оған ем-дом жүргізсе, біз өте бақытты боламыз. Өзімізді сезінеміз. Себебі біз әрқашан жастар елбасының қайырымдылық адам жанының нұры деген сөзін алға ұстаймыз. Сондықтан Жанеркеге бізге қажетті нәрсе деп, біз өз студенттерімізді жинап, олмен мереке сайын барсақ деп жоспарлап отырмыз. Алдағы уақытта мерекелерде барып, оған көмектесіп жүрсек, осы нәрсені біз жоспарда аламыз. Және тағы бір нәрсе, оған біз орта қажет екен. Біз соны ескеріп, біздегі психология мамандығын студенттерін алып барып, ол кісімен түрінде тренингтер өткіземіз. Оны жоспарға алып қойдық. Және осы іс-шарадан кейін мен ойлаймын, Жанеркенің Сырдариядағы 3000 студент досы бар деп мен санаймын. Өткен аптадағы сіздердің бағдарламаларыңыздан көріп, сол өзіміздің қамқор бол жаңағы дәстүрлі түрде өткізілетін қайырымдылық қорымызға негіз етіп алуға өте үлкен септігін тигізді деп ойлаймын. Және ол қызды, кішкентай ғана қызды қуанту үшін біз барынша қолдан келгенше үлкен жүйе жасадық жаңағыдай. Концерттік бағдарлама жасап, барынша жаңағыдай өзіміздің жайдарман тобымызды шақыртып дегендей, барынша көңілін аулауға тырыстық. Меніңше Жанеркеге қатты ұнаған сияқты. Кәдімгідей амандасып, жаңағыдай бетімнен сүйген кезінде мен тіптен өзім үйдің кенжесі болғандықтан, бауырым болған қатты қалағам. Бетімнен сүйген кезінде мен өзім біртүрлі болып кеттім, шыны керек, жағымды сезім әрине. Өте мейірімді екен, құшақтап, кәдімгідей бетімнен сүйіп, бәрімізді солай нетіп жүргені бізге үлкен жеңіс болды деп ойлаймын. Осыншама істің алғысы деп бағалаймын оны. Бар жақсылық тілеймін. Әр адам өзімшіл болады ғой, өзіме не тілесем ол қызға өзімнен екі есе көбін тілеймін. Бұйыртса, Алла жаңағыдай қолдап, нығайып кетсе, жазылып жатса өзіміздің университетке қосамыз. Жазылып жатса емес, әрине жазылады, Алла бұйыртса. Өзіміздің қатарымызға қосып, осында алып келіп деген сияқты.
сауығып кетсін ең бастысы, қалғаны болып жатыр. Біз өткен аптада жан жылынан көріп, Жанеркенің үйіне бардық, Жанеркенің үйіне барған болатымыз. Яғни өте, біз сол қызбен танысып, яғни ол қыздың өмірге деген, яғни қоғамға болсын, кез келген неге болсын, өзінің белсенді қыз екенін, яғни байқадық. Жанеркемен танысқанымызды өте қатты қуаныштым. Соған орай бізде Сырдария университетінде үлкен көлемде концерт өткіздік, және де Жанеркені ең басты қонағымыз ретінде шақырған болатынбыз. Концерт өте керемет өтті деп ойлаймыз, көңілден шықты деген ойдамыз, және де Жанеркенің де көңілінен шықты деп ойлаймыз. Келгенде қатты қуандық. Жан жылуы бағдарламасына өте үлкен алғысымызды білдіреміз. Сондай алдағы уақытта біз Жанеркеге барып, Жанеркемен жақсы танысып алдық. Міндетті түрде біз Жанеркеге баратын боламыз. Жанерке биге, әнге, сурет салуға өте қатты қызға деген, сол сыйлықтар апарып, тағы да қуантқымыз келеді. Жаным өлдір Жанерке ұйымдастырушыларды да тез бауырап алды. Аз уақытта олар бір-біріне бауыр басып үлгерген. Сырдария университетінің студенттеріне көп-көп алғысым шексіз. Жанеркемді қуантып, алтын уақыттарын бөліп, бізді отбасымызбен концертке шақырып, жатқандарына көп-көп алғысымды жеткіземін. Жанеркенің бұл алғашқы концерті. Мектептерде баратын, бірақ кішігірім көп отырмай шыдамсызданып шығып кететін. Бүгінгі Жанеркенің әсері қуанып, өзің жаңағы несін жетпіс алмай отырды, ол байқаған шарсыздар. Бір армандар орындалады деген бір бастамасы деп ойлаймын. Көпшіліктің қолдауымен, жаңағы ата-анасының қолдауымен деген сияқты өмір өзгереді. Бұрын қандай болса тура сондай болатық та қаласа. Жақсылық істеген адамға әсіресе студент деген ол болашақ маман, болашақ бір кәсіптің иесі. Бізге бір ерекше адами тұрғыдан үлкен нәрсе береді. Яғни біз қоғамда жалғыз емеспіз. Бізден де бөлек әлем бар. Және ол әлемді біздің қоғамға жақындастырсақ, бізге одан асқан жақсы дүние болмайды. Мен санаймын. Жанеркеге мен бұл кісінің оның болашағына үлкен үміт күтемін. Себебі оның ұмтылысы, оның көз қарасы деген кәдімгідей үлкен нәрсені көрсетеді. Біз оны сенеміз, және оның алдағы уақытта мамандыққа да икемі бар. Оның суретке салуға, ән айтуға, би билеуге, міне сол қырын біз ашуға қолымыздан келгенше көмектесеміз. Мен ойлаймын, болашақ Сырдария университетінің студенті деп мен санаймын оны. Бұл кеште игі жақсы жандар Сейдік жанұясына жан жылуын сыйлай алды. Мейірім мекеніне келген әрбір адам қайырымдылық жасауға атсалысты. Әдемі кеш соңында қамқор бол еріктілер тобы Жанеркенің анасы ұл бала Сейітбековаға жиналған қаржыны табыстады. Бір кеште ана да бала да мәз болды. Ал жаны жабырқаулы қызды қуанту арқылы барша жастың жүрегіне мейірім ұялағандай. Енді Жанерке мен анасы қайырымдылықтан түскен қаражатпен Астанаға келмек. Бір кісі от жақса, 40 кісі жылынады деген осы. Қолдан келсе, жақсылық істеп жүрейік ағайын. Жүректерде үміт оты сөнбей, жақындарымыздан жан жылуымызды аямайық. Келер аптада амандықпен жүздесейік ағайын. Thank you.